Қалада 236 балабақша бар. Қоғамдық кеңес мүшелері оларға мониторинг жүргізе бастады. Бөбек жайда үнемі медбикенің болуы, бөлмелердің жылуы, қажет жабдықтар және мектепке дейінгі білім беру мекемелеріне қойылатын өзге де талаптар назарда болады. Әсіресе ас мәзіріне көп көңіл бөлінеді. Мониторинг тобының құрамында диетолог мамандар да бар. Мысалы, балаларға витамин С-ны почти күнде беру керек. Ол беріліп атыр ма, беріліп атқан жоқ па, біз сол мәселеге де назар аударамыз. Егер кадр жөнінде мәселе болатын болсақ, ол біз ол мәселені де қараймыз. Өйткені балаларды тәрбиелейтін нелердің өзіндік білімдері болу керек, жаңағы оқу орындарын сондай бітіргендегі сияқты. Егер ондай ешқандай білім жоқ адамдар болатын болса, білімді адамдарды алу керек болады. Біз оны талапты қоямыз.